14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, қадірменді телекөрермендер. Бүгінгі бағдарламамызда үйдің төбесін қазақы оюмен сәндеуді бастап кеттік. Енді қазіргі таңда оюдың барлығы салынып, өрнектер оймақтай ойылып тұр. Енді оның үстін біз тамаша бояумен бояуымыз керек. Ол үшін бізге қандай бояқтың түрі қажет, қандай құрал сайман керек оны Жандарбек бауырымыз өзі түсіндіреді. Жәке, енді айтсаңыз, біз қандай бояқты қолдануға бел шештік. Енді бояуды қолдану мына бою, бұны үйдің иесі өзі таңдап алып келген. Үйдің иесінің талғамына байланысты өзіне ұнатқан түсін алып келіп береді, біз бояп береміз. Міне, осы кезде көріп тұрғаныңыздай, осы бояу мынандай осындай валикпен боялу керек. Бұл шаштары осындай талаптар, иә, нақтысын айтсаңыз, жүні қалың қандай болу керек, иә? Иә, бір 3-4 мм ғой. 3-4. Барынша тықыр болған жақсы, иә? Әрине, тықыр болған жақсы. Ну, кәдімгі тазик краска қолданатын. Мен боямасын алдым, бір бұлғап жақсылап араластырып аламыз. Жақсы, енді құйып қалай бояу керек екен, сіз өзіңіз көрсетсеңіз, бір бояйық. Өрнегіміз төбедегі аппақ болып тұр. Мына түс енді алтын түстес. Ал бісмилля. Мына жағынан бастаймыз ғой онда. Төрден бастаймыз, иә. Валигіміз жіңішке болу керек, шаштары тықыр болу керек. Оның себебі жаққан кезде мына жанына тимеу керек. Барынша астын ғана боялу керек. Екі қайтара бояу керек пе? Бір рет боясыз жерде ме? Қандай? Екі рет бояймыз, бір рет боялмай. Бетпейтін шығар, тегіс болып шықпайтын шығар бір рет бояғанға. Сондықтан да екі рет бояған жөн болады. Мынаны сүйкеп-сүйкеп тегіс қылып алу керек. Мына валигімізде барлығы жерінде бірдей болған жөн болады. Қам кетпейтіндей тағы да тегіс жағылады. Валикті қатты баспайыз, ақырын ғана беті боялса ғана болды. Қатты басудың қажеті жоқ, өйткені ана шеттеріне кейіп болғанып қалуы мүмкін. Бұл ою өзі көптен ұнатып жүрген ою, әдемі ою, көптеген шеберлер қазіргі таңда қолданып жүрді бұл оюды. Менде өзімнің жұмысымда осында қолданайын, осы оюды бір істеп көрейін деп армандап жүрген. Осы тапсырыспен істеп бастадық осы оюды. Бұл оюға 80 метр направляющий кетті, 4 гипсокардон кетті. Қанша шаршы метр болып шықты? Шамасы 8 квадрат деді. Бұл оюдың қиындығы неде? Қиындығы бірінші сызуында, екінші жағуында. Мына левкасы дейміз ғой, шпаклевка дейміз, осын жағып шкуркілеп шығуында бұның қиындығы. Өйткені көріп тұрғаныңыздай күрделі, майда жұмыстар көп, біршама сабырлық керек. Иә, оюдың биіктігі әрқалай болады. Мына жерде биіктік 2.90. Енді бұған 6 қылғанымыз жараспас. Сондықтан да біздер 4 қылдық, барынша кіші қылдық. Енді бұдан да кіші қылып істеуге болады. Гипсокордонның қабырғаға арналған гипсокордонды кесіп, өзін жабыстырып қоюға болады. Екеуінің айырмашылығы бар ғой енді? Әрине бар. Мынау 4 сантиметр әдемі болып көрінеді. Өйткені 3D деген қазір мода ғой, сән ғой қазір 3D деген. 3D-де мынау әдемі көрінеді. 3D болып. Анау гипсокордон өзін жабыстырса 2D болып қалады ғой. 1.5D болып қалады. 1.5D болып қалады. Иә.
екі қатар бояйдық. Ендігі мәселе спотын орнату. Бұл спот және де талғамға байланысты. Қолдан келгенше осындай болу керек. Мұны жанған кезде шырақтары, шамдары жан-жаққа шашыратып жандырады. Мен бұны таңдағанда қолдан келгенше мынандай осындай шығып тұратын болу керек. Мынау секілді ішіне кіріп тұратын емес. Мынау секілді сыртына шығып тұратын болу керек. Өткені бұның жанған кезде жарығы шашыратып жандырады. Шашыратып жарық береді. Бұл әдемі көрінеді оюға. Астыңғы жағындағысы алтын түстес, біздің оюымыздағы түске сәйкес келеді. Бұл шамдарды қойғанда да кішкене әдемі, сәнді болу үшін барынша ортадағы мына негізгі люстраға жақындатпай, шетірегінен қою керек. Барынша мынандай кеңдеу оюдың кеңдеу жерінен қою керек. Мына жерге люстрамыз дайын емес. Негізінде люстра кез келген оюға бір люстра бар. Хрустальный люстра болса, хрусталь. Ол кез келген оюға келеді. Енді оның тек қана жаңа үлкендігі кішігірлігіне байланысты талғамға қарай байланысты таңдау керек. Ал негізінде хрусталь люстрасы кез келген оюға келеді. Біздер спотты 4 жеріне орнаттық. Қошқарым үйдің 4 қиылысқан жеріне. Енді бұдан көп болса да әдемі болмай, сәнді болмай қалады. Құрметті көрермендер, өздеріңіз көріп отырсыздар. Міне, ою өрнекпен әсемделген төбеміз жарқырап көрініп тұр. Қазіргі таңда бұндай өрнектерді пайдалану кең жайылып келе жатыр десек те болады. Кезінде қазақ үйдің ішінен ғана байқалатын еді, сандықтарымызда байқалатын еді. Қазіргі осы күні заманауи 21-ші ғасырға сәйкестендіріп, ұлттық дизайн орталығының мамандары, яғни Жандарбек бауырымыздың өзінің кәсіби шеберлері осы ою өрнекті қазіргі таңда заманауи жаңа ғасырдың талаптарына сәйкестендіріп жасап жатыр. Енді бұл сіздің жасаған оюыңыз өзіңіз үшін де бір жаңалық болып отыр, иә? Әрине. Ал мына төбедегі ою бірінші рет жасалып отыр, күрделі әрі сәнді. Қазіргі таңда осы қазақылыққа қаншалықты бетбұрыс байқалады? Бетбұрыс жақсы байқалады. Көптеген адамдар қазір істетіп жатыр. Көп жерлерден кездесіріп жатырмыз, істетіп жатыр. Бетбұрыс жақсы. Үйде сәндеудің неше түрлі жолы бар, иә? Жеңілі бар, ауыр бар, бір көркемі бар, қарапайымы бар деген сияқты. Соның ішінен неге осы ойды таңдап алдыңыз? Енді бұл біріншіден өзіме қатты ұнайды. Біріншіден, екіншіден бұл күрделі. Қанша күрделі болса, сонша әдемі болады. Өзіме ұнайды, әдемі ою. Ұсынғанмын осы оюды, осы үй иесіне ұнатты. Нәтижесін көріп отырсыңыздар. Қазіргі таңда сіз тек қана осы оюды салумен ғана айналысасыз ба, әлде басқа да жұмыстармен қосымша айналысасыз ба? Жоқ, қазіргі таңда тек қана осы ой өрнекпен ғана айналысып жүрміз. Тек қана бір бағытта жалпы жұмыс табыла ма? Қарап отыратын болсақ, шеберлер әр қайсы жұмысты жасайды. Мысалы, бортақтайында жағады, лифкасында жағады, еденінде төсейді. Сіз тек қана бір бағытта шектеліп қалмайсыз ба? Тапсырыстар тоқтап қалған жоқ па? Енді кейбір кездерде болады, тапсырыстар тоқтап қалады. Кейбір кездері тапсырыс көбейіп кетеді. Әр кезде әртүрлі болып келеді, көбінесе тапсырыс болады. Бірақ жоқ емес, тоқтамай, қазіргі таңда осы қазақша төбені жасатуға ықыластылар көп дейсіз ғой. Көп. Көп. Жеткілікті. Осы бір дүние жасалды, көпшілігі тапсырыс берді, үйін сәндеді. Енді сіз өз жұмысыңызға қанша уақытқа дейін кепілдік бере аласыз? Енді біздер бір жыл кепіл береміз. Егер де жарылып жатса, бір жер бірдеме болып жатса, біздер өзіміз міндетті түрде оны істейміз. Ал негізінде бірақ жарылмайды деген кепілдік. Осы уақытқа дейін мына жасаған дүниеңіз тігісі сөгіліп, оюлар түсіп, жарылып кетті деген сияқты шағымдар келді ме? Келген жоқ. Иә? Сондықтан да. Қанша жыл болды жасап жүргеніңіз? 8 жыл болды. 8 жылда бір шағым келді ме? Келген жоқ. Бір шағым келмеді. Сондықтан да мен сенімді айттым, бір жыл кепілдік бердім.
Міне, шеберде өзінің кепілдігін берді, 8 жылда бір шағым алмаған, керісінше алғысын алып жүрген шеберіміздің ісіне, жұмысына бізде табыс тілейміз. Жәке, ісіңіз алға баса берсін. Міне, сіз де өзіңіздің үйіңізді осындай тамаша сәнді оюлармен көмкеріп алсаңыздар болады. Бұл 21-ші ғасыр. Аман сау болыңыздар.